Ел аумағында соңғы кездері болған өрт оқиғалары құтқару қызметі мен төтенше жағдайлар саласына үлкен өзгеріс керек екенін көрсетті. Олардың мәртебесін көтеру, әскери қызметшілермен теңестіру сияқты талай ұсыныстар айтылып келеді. Өрт сөндірушілердің қызметі, мамандар қандай жағдайда жұмыс істеп жүр? Алдағы уақытта бұл салада қандай реформа күтіп тұр? Бүгінгі шығарылымда соны тексереміз. Армысыздар. Міне біз қаладағы өрт сөндірушілер отыратын базалардың біріне келдік. Міне мында Төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі Нұр Сұлтан қаласы нөмірі 6-шы мамандандырылған өрт сөндіру бөлімі. Біз бүгінгі осы бөлімнің бір күндік жұмысын тексеретін боламыз. Мына жерде бізде основной техникалар орналасқан. Шығысқа баратын машиналар. Қазіргі таңда басшылығымыз нұсқаулық жүргізуде. Ол жерге жаңа нұсқаулықтар түсіндіреді, қауіпсіздік техникасын сақтау, өртте жұмыс жасау. Қанша адам жұмыс істейді бұл жерде? Бізде штат бойынша 113 адам, 18 өрт сөндіру автокөлігі. Әлі тағы да қажет па техника? Енді қазір енді көп нелерді қараймыз, интернет ресурстардан қараймыз, например, ең биік ғимараттарға. Кейбіреулер дрон сияқтылар шығарған ғой қазір. Дрон сияқтылар ең үстіне барып өшіреді. Сондай бізде, например, өрт сөндіруші ең биік ғимарат көтерілген уақытта оны бірталай уақыт жұмсайды. Өйткені лифтпен өрт болған жағдайда қолдануға болмайды. Мысалы, ойланыңыз, 70-ші этаж жанватса, Абу-Дабидің 78 қабат қой. 70-ші қабат жанса, оған дейін көтеріліп, ол өзімен бірге өзінің вооружениесі бар. Снаряжениесі бар, оның бәрі салмақ. Көтеріліп не істегенше, өйткені біраз уақыт алады. Жаңағындай дрон сияқты, нелер сияқтылар болғанда, олар кішкене жұмысты нәтижелі болады дейсіз ғой. Көп жерде тұрғындардан шағым түсіп жатады. Өрт сөндірушілер жаңа сусыз келді, келбет суы тез арада бітіп қалды деп. Қазір су бар ма? Көре аламыз ба тексер? Тексерейікші, су бар ма жоқ па? Ол айтып жатқан әңгімелердің бәрі өтірік. Ешқашан өрт сөндіру автокөлігі өрт орнына сусыз келмейді. Оны тексеруге болады. Екі әдісі бар. Аха. Қалай тексеруге болады? Бірінші әдіс. Мында насос бар. Қазір автокөлікті қыздырғанда өзі мына датчиктен көрсетіп тұрып қанша су бар екенін өзі. Солай. Екінші әдісі ол автокөліктің үстіне шығып люктен қарайсың. Шығып көрейікші. Көрейік, иә. Қазір мен судың бар жоғын тұрғындардың сұрағына жауап беріп көрейік. Бұл жерде қанша сыйымдылығы? 5 тонна су. 5 тонна? Иә. Бұны қай кезде толтырып қоясыздар? Қашан толтырылады? Сол туралы айтып кетсеңіз. Осы қабылдау кезінде автокөлікті тәуліктік қызметке түскенде міндетті түрде қабылдау алады суын бәрін қарап, көліктің техникалық жағдайын бәрін. Міне, көріп тұрғаныңыздай. Тола, бұл жерде 5 тонна су бар, иә? Иә, 5 тонна су бар. Су бар екен. Енді сол жұмыстарыңызға жалақыларыңыз сай ма? Жалақы енді шыны керек, ол қазіргі заман талабына сай. Бәрі қымбаттап жатыр. Жалақымызды енді шынына келгенде орташа жалақыдан әлдеқайда төмен ғой. Мысалы, сіз қанша аласыз әлі? Құпия болмаса? Құпия ештеңе. Сіз өзіңіз және өзіңіз сияқты қатардағы әріптестеріңіз қанша? 5 жыл өтілі бар. Осы өрт сөндіруші лауазымда жұмыс істейтін сержанттық составтар орташа 150-160 мың теңге ғана алады бір айда. Бұл жете ма сіздерге бір отбасын асырауға? Жоқ, әрине. Жатақханамен енді гарнизонда қаншама мыңдаған адам, мың жарым адам бар, оның бәрін қамтамасыз ете алмайды ғой. Алып жатқан ер азаматтар бар негізі. Сізде бар ма баспана? Менде өзім баспанам жоқ. Енді сіз баспана алу үшін мемлекет тарапынан қандай да бір жеңілдіктер қарастырылған ба осы жұмыс тарапынан? Жеңілдіктер қарастырылғанда кезекке тұрдық енді. Бұл кезегін қашан келетін бір қадар. Тәуліктік кезекшілікке түскен кезде екінші қабаттағы
мына бөлмөдө демалат, ал эгерде кандай да бир дабыл болатын болса, мына багандардын көмөгү менен төмөн карай түшөт, бул ягъни жылдам түшүүгө мүмкүндүк берет. Азыр мына бизге өрт сөндүрүүчү ушлап түшүп көрөйк. Оп, бисмилла. Мына бунун барлыгы арнай жаттыгууду талап этет, оңой эмес. Сондуктан күндөлүктө кызматкерлер, өрт сөндүрүүчүлөр күндөлүктө арнай жаттыгуу орундарына барып жаттыгып турат. Эле өрт сөндүрүүчүлөр эмне себеп жатыр? Қазіргі таңда жоспарға байланысты норматив жаттығуларын орындауда. Бұл деген екі оқпан, жанып жатқан ошаққа екі оқпан беру орындалуда. Қазір мен су шықпайды ма, не болады? Дайындықтарға қанша уақыт беріледі негізі? Жаңағы өрт сөндіру құтқару дайындығы настроениесі бойынша. Мына жерден су жарылып кетті ме, не болды қазір? Осы жаңа жеңдерімізді жұртып жібереді. Бұндайда жағдайлар кездеседі ма? Иә, өртте жұмыс жасаймыз ғой. Неше түрлі заттар бар, өткір заттар бар, сол кездерде кесіп жібереді да, қатты давление берген кезде осылай тесіп жіберіп жатады. Бұндай жағдай не істейді? Жаңа осындай тесілген жағдайда мынау рукавной зажим деген бар бізде, қолданылады. Байқаңыз, су шашып кетпесін. Рукавной зажим қойылады да, жаңа тесілген орында осылай жамайды. Маман тапшылығы бар ма сіздердің салада? Шын мәнісінде бүгінгі таңда егер гарнизонның жалпы құрамы 1700-ден астам адам болатын болса, бүгінгі таңда вакансиялардың саны 10%-ға жуық. Әрине, бұл жәнегі вакансияның бар болуы, бұл жәнегідей осы жалақының төмендігі бірде бір көрсеткіш деп түсінемін. Ол қандай орындар, қандай мамандықтар? Өрт сөндірушілер. Негізгі өрт сөндірушілер. Сонда келмей жатыр ма сіздерге, сұраныс жоқ па сонда? Жас жігіттер көп, біліктілігі де жоғары, көзқарасы да дұрыс қалыптасқан. Алайда жәнегідей олар бізге келген кезде жалақының төмендігін біліп, көріп, жәнегідей көп жағдайда бас тартып жүр. Ең төмен жалақы қанша алады сонда сіздердің салада? Біздің қызметке жаңадан кірген маман 110 000-нан басталады. Еңбек өтілімі, кәсіптік деңгейі, лауазымына сәйкес жәнегідей осы өрт сөндірушілерге тиесілі айтатын болсақ 190 000-ға дейін жалақы алады олар. Қаржы министрлігімен және ұлттық экономика министрлігімен бірлесіп осы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді қай кезеңде деп айтсақ болады? Қай кезден бастап айлық көтеріледі деген енді түсінікті болды? Қай кезеңде көтеріледі? Бүгін ертен шамамен қаңтардың біріне деп айта алмаймын. Енді қосымша тағы бір ақпарат беретін шығармыз, уже шамалы өзімізге белгілі болған кезде неге қол жеткіздік, қашаннан бастап ол мысалға жүзеге асады. Өйткені дәл қазір айта алмаймын. Жалақы қаншаға көбейді деп есептеп отырсыздар сіздер? Қанша пайызға өседі? Ол мәселен де мен енді қазір енді айта алмаймын. Шынымен ол. Жоқ, енді сіздер қазір қарап жатырмыз деп жатсыздар. Қарап жатырмыз. Қарағанда қандай ұсыныстар беріп жатсыздар? Біздің ұсынысымыз енді жалпы 40% деп ойлап отырмыз. 20 000 өрт сөндірушінің қазір айтыласыз ба, қанша осында баспана жоқ? Біздің есебіміз бойынша 9 000-ға жуық өрт сөндірушілер баспаналар жоқ, өрт сөндірушілер бар. Солардың 29 000 өрт сөндірушілер болса, олардың тағы 21 000 отбасы мүшелері болып тұр. Сонымен жалпы саны 30 000 деп айтуға болады. Бұны жүзеге асыру үшін тез арада не кедергі болып тұр? Ештеңе енді кедергі болып тұрған жоқ, оның бәрі мемлекеттен бөлінетін ақшаға байланысты болғаннан кейін сол мәселелерді қарастырып жатырмыз. Осы мәселені президент көтерді ғой өткенде. Осыдан кейін қандай қазір жұмыста нақты мынандай жұмысты жасап қойдық, мынандай нәрсе ұсынамыз деп отырған жобаларыңыз бар ма дайын тұрған? Енді оны айта алмаймын қазір. Министрліктің басшылығымен не істеймін, келісіп айтуым керек мұнда ол мәселелерді. Енді бар өзіміздің немізде ол. Енді айтайық та соны. Иә, бүгінгі таңда енді жаңағы мен айтқан үй жалақысы, көтерме жалақыларының бәрі бойынша олар белгілі бір бізде өзіміздің тұрғын үй қатынастары туралы заңына тиісті өзгерістер енгізілу керек. Вот сол мәселелердің барлығы және заңға өзгерістер енгізу жобалары дайындалып қойды және де осы бүкіл 4 гос мемлекет орындарына жіберіліп, сол қазір солармен пысықталып жатыр. Оңай емес, қауіп қатерге толы қызмет. Мұндағылардың әрқайсысы өзгенің өмірін сақтау үшін өз өмірін беруге дайын жігіттер. Тіпті күнделікті қызметке шығарда отбасымен қоштасып шығамыз дегенді де естідік. Ал сөйткендегі
Жалақы мен әлеуметтік пакеттің жағдайын естіп білдіңіздер. Бұлай жалғаса беретін болса, бұл мамандықта бірте-бірте бедел қалмайтыны анық. Келесі тексерісте жүздескенше аман сау болыңыздар.